Қайырлы күн, құрметті көрермендер, қалдарыңыз қалай? Бүгін сіздермен осындай өте дәмді болып шығатын, әрі оңай жасалатын қызылша салатын дайындайтын боламыз. Ол үшін ең алдымен керекті заттарымыздың барлығын қайнатып дайындап алатын боламыз. Алдын ала сыртын бәрін ашып, қайнатып жатқан кезде міндетті түрде кішкене тұз салып жіберіп қайнатсаңыздар, дәмі сіңіп ерекше әдемі болып шығатын болады. Видеода көріп тұрғандарыңыздай осылай төрт бұрышты етіп турай берсеңіздер болады, немесе қалауларыңыз бойынша ұзынша етіп турасаңыздар болады. Міне осымен барлық масалықтарымызды турап дайындап алдық. Келесі кезекте майонезбен араластыратын боламыз. Қалауыңыз бойынша, егер кішкене тұзы көбірек болуын қаласаңыздар, аз ғана тұз қосып жіберсеңіздер болады. Өйткені мен бұны қайнатып жатқан кезде тұз қосылғандықтан ингредиенттердің барлығына тұзы сіңіп, дәмі шыққан. Сол себепті тұзды аз қосып жатырмын. Міне осылай жақсылап араластырамыз. Осылай қалауларыңыз бойынша дастарханға тартсаңыздар болады. Міне қалауыңыз бойынша әсемдік үшін осылай зелень қойсаңыздар болады. Осымен біздің салатымыз дайын. Баршаңызға ас болсын. Құрметті достар, егер менің видеом ұнаса, соңына дейін көріңіздер. Және де әрбір шыққан осы рецептерімді жоғалтып қалмас үшін міндетті түрде қоңырауша белгісін басып тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар.